қарапайым ағаш рамкаға салынған суреттің алдына келіп тұрамын. Міне, бүгінде ауылға жол жүрмекшімін. Жолыма ақ бата тілегендей, мен бұл суреттен ұзақ көз алмаймын. Осы күнге дейін, мен бұл суретті ешбір көрмеге бермегенмін. Тіпті туған туыстарым келсе, көздерінен тасалап тығып қоямын. Сонша жасығандай, несі бар өзің? Әлде көрсетуге әбес пе деп ойлап жүрмеңіздер. Жо-жоқ, бұл суреттің ондай ештемесі жоқ. Я болмаса, бұл көз тиеді дегенде, теңдесі жоқ, көркем өнердің бір туындысы да емес. Бұл суреттің бетіне түсірілген қалам іздері қандай қарапайым болса, бұл суретте сондай қарапайым. Ал мұның сонша бағалы себебі бұл менің балалық шаңда болған оқиға сүйіндес. Әй, сүйіп! Қайда жүрсің? Өлмейді ғой өзі. Сіра оқуға кеткен болады. Сан шайтанда бала балалығын жасайды ау. Мына бояуларын тағы да жасып кетті. Сиет, сен сүйбер? Я, апа, менмін. Апа, бүгін менің сүйретімді мектепке қалаға бәсекеліп қойды. Әй, балам! Мына бояуларыңды тағы да шашып кетіпсің. Кәрі апаңа жаның ашса қайтеді. Апа, кешірші, енді қайталанбайды. Ана жақты. Ай, қолдым, ай, қолдым. Мен бұл бастым. Ашқа пен бұпим астын. Ассалау мағалейкум, ортаға. Мағалейкум, ассалау, болқыңызды бала. Амансыз ба, апа? Аманмын қалқан. Ораз бригадир, сенсің бе? Я, апа, сізбен мен мәселе жөнінде сөйлесейін деп келген едім. Ал ондай болса төрлес, деміңді басар ғой. Шайдан алып отыр. Сен зор. Не шаруамен келдің? Ауылдағы ер азаматтардың бәрі майдан алаңында. Отау құрғанына көп болмаса да, сіздің ұлыңыз сатықта сол майданда екенін жақсы білесіз. Қырман, дағы жұмысқа қыз келіншектерді де алудамыз. Сіздің келініңіз Жәмиляны астық орып, арбайдауға шақырғалы келдім. Не дейді? Сендердің ондай жұмыстарыңа ол бармайды. Құдайдан ұялсаңдаршы. Әйел қашан арбайды беді? Қойын алай, келінімді орағыңнан аула. Онсызда жалғыздықтың азабын тартып, мұрнымнан шаншылып жүрмін. О, апа, менің төрт мүшем сау болса, қолынан келсе, қырманның жұмысын заулатып жүргізе бермеймін бе? Жоспар орындалмай қалса, майдан асықсыз қалмайды ма? Келісімін берген келінің бетінен қағарсыз. Жағдайды түсінсеңіздер болмайды ма осы? Жағдайыңның бәрін жақсы түсініп отырмын, балам. Өзің білесің, отағасы майданда қаза болды. Одан қалса, тұңғышымды даттандырдым. Енді жаныма жала болған жалғыз келініме де тыныштық бермейсіңдер ме? Уайымдамаңыз, апа. Қасында мына қайсысы бар емес пе? Екеуі бірге қосылып, қырманға шықсын. Апатай, айтай берсін арбаны. Оны немене, қасқыр жетесіз бе? О, құдай ұрған қасқыр дей ме? Қойын алайын, сен нені біліп тұрсың? Құрсөзді қойып, бар, сабағыңды оқы. Рас айтады сен. Ертен екеуін бірге қырманға жіберіңіз, апа. Жақсы, сау болыңыз. Жарайды, алай. Аллам, құшқуат бере көр. Осы тұрнақтай ғана балама амандық бер.
Құлыным, келші мұнда. Алтыным, шарығым сол. Өзің шашың өзіп, жүдеп кетіпсің ғой. Сабағың қалай. Байқаймын, бояуларына бас алмай, шимайлайсың да отырасың. Деген түрлі жыл, апа, уайымдама. Сабағында жақсы, сурет сұлса, жаның соны қалайды. Айтқандай, апа, жүнген қайда өзі? Кішкене бала келіп қалдым ба? Апа, сені сауып қойдым, сүтпен шай ішеміз бе? Я, ішсек ши. Бүгін ораз бригадир келіп кеттіге. Қырманның жұмысы ауыр болса да, сендер де баратын болыңдар. Таң ертең сейіт екеуім азықтарыңды алып қырманға шығасыңдар. Қалай шапа, мен сізді бүкіл үй шаруасымен тастап кетпеппін бе? Өзіңіздің беліңіз ауырып дес алуыңыз да болмай жүр. Жоқ апа, мен бұған қарсымын. Әй балам, үйдің жұмысы әйтеуір бітер. Басшылыққа қарсылық білдірмейік. Бір біз ғана емес, бәрі де жұмыла жұмыс істеуде. Жеңгетай, несіне қорқасың? Мен барда ешнәрсені уайымдама. Қарашы менің күшім қандай. Сенің жанында жүретін қорғаушым боламын. Мына балаға өзі күш біткен бе? Шайыңды ішіп болсақ барып жатып демалам. Таң ертең ерте тұрасыңдар. Жәмила, келін, ертеңгі жұмыс оңай болмайды. Сейіт екеуің бір-бірлеріне демеу болыңдар. Елдің көзімен сөзіне түспей, басшылықтың дегеніне көніңдер. Бәрде майдандағы азаматтарымыздың қамы үшін. Ешкімге қарсы келме. Сабағына бара бермедің бе? Жоқ, жеңге. Сізді ауыр жұмысқа қалдырып, өзімнің партада отырғанымды оңайсыз санаймын. Кішкене бала, шай шыдамдық танытайық. Жақсы күн әлі алда. Бүгінгі сабағыңды кешкісін үйде оқып аларсың. Ақылы бар азамат емессің бе? Қарашы маған, саған қояр бір сұрағым бар. Өскен кезде кім болғы келеді? Шынымды айтсам, жеңге. Сурет саламды ерекше ұнатамын. Болашақта мен суретші болғым келеді. Бәрекелді, осы арманың орындасын. Бәсе, осы уақытта неге сурет салғыш десем. Жеңгетай, ал сіз нені армандап едіңіз? Бұл сұрақты менің алғаш сұраған өзім болдым. Мен ән салуды ұнатамын. Шын айтасыз ба? Жеңге, сіз де ән айта аласыз ба? Да, айта аламын. Жеңгетай, өтініш, бір ән айтып беріңізші. Жоқ, кішкене бала. Елден ұят болар. Егер садағаған болғанды күніге әнші қарледім. Кім біледі? Жеңгетай, өтініш, жаңай беріңізші. Жарайды, кішкене бала. Бірақ ешкімге тышарып айтушы болма. Жарайды.
Жаннан артық көруші аяуы менің анашым. Хал жағдайларыңыз қалай? Туған туыстарым, бауырларым аман ба? Сіздер жіберген хат қолыма енді ғана түсті. Амандықтарыңды оқып, қуанышымда шек жоқ болып отырмын. Мені хат жазбайды деп ренжіпсіздер. Бірақ мен осы екі айдың ішінде бір емес бірнеше рет хат жазған болатынмын. Менде бәрі жақсы. Біз әлі сол фронтта, сол бөлімшеде, сол орындамыз. Отан алдындағы борышымызды өтеп жатырмыз. Күннен күнге Сталинградқа таяп келеміз. Қасымдағы солдаттар аналарын, әйелдері мен балаларын көруге асығып жүр. Енді қайтып бұл соғыстың бетін көргіміз келмейді. Айналамызда көптеген адамдар аштан қырылып жатыр. Қатты жауған жаңбыр кесірінен бізге тамақты уақытымен келмейді. Батпақты жолмен адам түгіл машиналар жүре алмайды. Шараланғандарды алып кетудің өзі мүмкін емес. Анашым, сіздерді қатты сағындым. Ұйықтаған кезде түсімде туған жеріндегі үйім мен ақ жаулықты анашым өзімді көремін. Үнемі осы түсім қайталана береді. Бауырым Сейіт, оқуыңды тастама. Жақын арада соғыс бітіп, елге басында білім бар азаматтар керек болады. Сондай-ақ, әйелім Жәмиләға сәлем жолдаймын. Уақыт аз болғандықтан көп нәрсені жазуға үлгермеймін. Аман сау болғайсыздар. Қас дұшпанды жеңіп, жеңіспен оралғанша. Тұмардай құтты қаттарыңнан айналайын. Анашым деген аузыңнан айналдым. Бізді қойып, өздеріңді құдай сақтаса болғаны. Біз не, жүйдемеспіз бе? Мен аман мүдем, бір ауыз сөз жазып қойсаңда, Өзіңізге үлкен ғанибет қой. Ал күләш, еңсеңдер сүрме. Аман деген тілей бер. Қатып қалай да кетпанас. Құтты бол.
бірақ мен қаламын алып келдім бе? Ал айтсаңыздаршы, не жазайын? Балам, бізді уайымдар. Күнделікті бір қалыпты тірлік. Жұмыс істей береміз, істей береміз. Жұмыс істей жүріп, сені бір сәтке естен шығарған емеспіз. Елге қаралы қағаз келген сайын, ет жүрегіміз езіліп, менің балам тірі ме екен деген үміт пен үрейге толы сұраққа жауап іздейміз. Келінім оңаша қалғанда өксіп жылап алады. Сені сағынғаны ғой. Көрсем де көрмеген сенің. Қолдан келер басқа амалым бар ма? Бауырың сен бұл күні өсіп қалған. Майданғанан керек болғандықтан Жәмиле екеуі қалқозда арбайдап жұмыс істеп жүр. Ал өзімізде бәрі жақсы. Біз үшін алаңдамай, өзіңе сақ бол. Сенің аман есен оралатынына сенім білдіруші анаң, жарың Жәмиле және інің Сейіт. Алмай қоям. Пошташы балаға өз қолымен тапсырайын. Жәмиләға амандық бер. Тұңғышым Садықты арамызға аман есен оралды.
қысып алғасын берейін. Деген баланың бетін қақпа. Қазіргі заман солай болып тұрған жоқ па? Қалады, оқысын, ақпатаңды бер. Мейлі, барсаң өзің біл. Бәлкім сендерді кішіңді шығарсын. Бәлкім алыста ұзатып шығарсындар. Еліңді, туған жеріңді ұмытпа балам. Бар тілерім осы. Ақпадаңыз бер. Жортқанда балам жолың болсын. Тілегіңе жете бер. Ел жұртыңның мақтаны бол. Сапарың оң болсын. Жолыңда балам Алла қолдасын. Жаманшылық болмасын. Осы айтылғанның бәрі қабыл болсын. Осылай қарақтар, бұл менің балалық шағымда басымнан өткен қиын да қызықты оқиғалардың бір көрінісі ғана. Сондықтан аянбай еңбек етіп, тек қана жақсылыққа сеніп, білім алып, өмірді сүйген адамдар ғана бақытқа жетеді деп ойлаймын. Адам үлкен еңбек етіп, өз күшіне сенсе ғана армандарына жетеді емес пе? Ал менің армандарымның орындалуына анамның ақ тілектері де себепші болды. Менің отбасым жоқшылықтың тауқыметін көрсе де, менің келешегіммен бәрі жақсы болатынына сендірді. Ал мен сендерді бұлай сендірмеймін. Бәсекеге толы заманда оқы, өзіңді шабыттандыр, жан-жақты білім ал. Өзгені кінәлап жарты жолда қалып қойма. Тек қана бағалай біл, қолдана біл, шын ниетіңмен оқы.